Ал Ақтөбе облысында елбасының Қазақстан жолы 2050 жолдауын насихаттайтын 400 ақпараттық топ құрылды. Құрамында 1600 адам бар. Олар бүгіннен бастап жұмысқа кірісті. 12 аудан мен Шалғайдағы ауыл елді аралап, жолдауда айтылған мақсат міндеттерді халыққа түсіндіреді. Жалпы облыс орталығын дамытудың 6 бағыты жасалған. Алғашқысы инфрақұрылым, одан кейін экологиялық оңалту шаралары және халықты жұмыспен қамту мәселесі тұр. Инвестиция құйылатын негізгі өңірлердің бірі болатын Ақтөбе қаласы маңындағы елді мекендердің де экономикалық әлеуметтік жайы бас назарда болмақ. Біз жастар, қазақ атты ұлы халықтың ұрпағы болғандығымыз үшін бүгіннен бастап ұлы істерге бірге кірісейік. Өйткені елбасымыз осы бастан жастардың келешекте жүрер бағытын анықтап, адастырмайтын жолын көрсетіп, нұсқап көрсетіп отыр. Елбасы өз жолдауында халықтың өмір сүру жасын 80 жасқа келтіру туралы айтты. Ол енді реальный нәрсе. Себебі көп жұмыстар жасалып жатыр, халықтың жағдайы артып келе жатыр. Ол жаңағы тиімді тамақтану, тиімді емделу, медицина саласындағы көрсетілетін көмектің сапалы болуына байланысты сол 80 жасқа жетуге барлық мүмкіншілік бар деп есептеймін.